Сәлем достар, қайырлы күн. Арнама қош келдіңіздер. Біз бүгін осындай творожный пирог пісіретін боламыз. Қоңыраушаны басып, арнаға жазыла кетіңіздер. Олай болса кеттік. Бізге керегі ұн, қопсытқыш, сармай. Видеодағыдай сармайды осылай үкіштен өткіземіз. Разрыхлителдің мен жартысын салдым. Қант саламын. Бір жұмыртқа салып, жақсылап жұмсақ қамыр илеймін. Дайын болған қамырымды жарты сағатқа холодильникке салып қоямын. Енді начинкасын жасауға кірісемін. Ол үшін творогқа қант, жұмыртқа және сметана салып блендермен дәл осылай езіп аламын. Міне осындай крем шығады. Холодильниктен қамырымызды шығарып, кішкене бөлшегін бөлек қоямыз да қалғанын қолымызбен осылай тапамыздың түбіне жайып шығамыз. Ал қалған қамырмен осылай шетін жасап шығамыз. Енді начинкамызды осылай салып, духовкада 35-40 минутта пісіріп аламыз. Пирогымыз пісті, осыны толық суығанша күтеміз. Пирогымыз суыды, өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, астарыңыз дәмді болсын. Арнаға жазылуды ұмытпаймыз. Сау болыңыздар.